Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде әдеттегідей карантин хабары. Бүгінгі онлайн сұхбаттағы қонағым дәстүрлі әнші Ләззат Жанаманова. Ләззат ханым, сәлем бердік. Сәлем бердік барша жетісулықтарға. Қалыңыз қалай? Алла деп ақырында. Қазіргі уақытта ең бастысы денсаулық екенін түсіндік қой, байлықтың. Денсаулығыңыз қалай? Аллаға шүкір, айбегім, рахмет. Алланың қолдауымен әйтеуір жүріп тұрып, ел қатарлы ауырдық енді, бірақ дегенмен де Алла күш қуат беріп, шүкір. Ауру қалай өтті сізде? Жеңіл өтті, ауыр өтті дейді көбі. Сіз қалай болдыңыз? Мен енді бір ай шамасында терлеп жүрдім. Ел сияқты қол алып, жатып қалып, үйтіп ауырған жоқпын, бірақ өзім ауырғанымды да білмеймін, именно вот жаңағы коронавирус болып емес, енді соның белгілері деп айтады ғой енді. Бірақ та жеңіл болды, қатты бүйтіп жалпы ауырмадым. Жаңа енді өзіңіз ауылда деп қалдыңыз, сол ақындардың, батырлардың еліне қоныс аударып кетіпсіз. Естіп жатырмыз. Көш көлікті болсын дей ма, қоныс құтты болсын дей ма. Берекесін берсін. Бірақ осы Жетісу өңірінің көрермендері, біз Ләззат қызымызды жоғалтып алдық, сол Ләззат қызымызбен бір сұхбатқа шықсаңыздар деп өтініш жасаған еді. Ал көрерменге айтыңыз, сіз қайда қашып кеттіңіз? Көрермен іздеп жатса, ол жақсы ғой енді, шынайы көңілім көтеріліп қалды. Мен енді қазір өзімнің төркініме деп қояйын, төркініме келдім, өзімнің туған жеріме. Талдықорғанға өкпем жоқ, облыс орталығында өсіп өндік, семья құрдық, үйлі болдық, қаншама жыл. Қазір Талдықорғанға қазір жүр десе, қазір ақ кетіп қалады деп шын айтсам. Сондай бір керемет орта болды. Әзірге енді осы Жамбыл ауданы ақындар мен батырлар елінде, өзімнің туған жерімде қоныс аударып, жұмыс бабымды ауыстыруыма байланысты осы жерге қоныс аударым. Ауылыңыздың ауа райы қалай болып тұр қазір? Халықтың жағдайы қалай екен? Енді Алланың жазғанын көреміз ғой енді. Халық бәрі енді үрейленіп қалды ғой дегенмен, бір-біріміздің жаңағы көршілер ауысып жаңағы кіріп шығып жүрген көршілер қазір шыны керек азайды. Барлықтар үйде отыруға, мейлінше сақтанып жүруге, халық шынымен де кішкене бұрынғы леп болмай қалды, бұрынғы дем жоқ. Сондықтан бұл да керек шығар енді Алланың білісі ғой. Дегенмен де тілеуіміз енді жақсы ғой, бір-бірімізге үйде отырсақ та тілеулес болып, осы халық аман болсын, жұрт аман болсын деп. Жаңағы сол індет бірінші кезеңі өз күшіне еніп жатқан кезде бізде көп жаңағы атқамінер азаматтар, азаматшалар жаңағы құдайы беріп, сол құдайына көріп тұрып, енді менің өзімнің ауылым ойына, жаңа құрылыс деген кішкентай ғана ауылда тұрам. Сол ауылға жаңағы жағдайы жоқ отбасыларға көп көмектестік. Жаңағы етін, майын жаңағы азық түлікпен қамтамасыз етіп, ақшалай беріп, сондай халыққа кішкене болсын өз үлесімізді қосып, жаңағы Серік Әбікенұлының атынан көп демеушілік жасалды өзімнің туған ауылыма. Енді ондай үрдістер көп жерде сол індет кезінде болды ғой енді. Бірақ өзімнің ауылыма бір бүйірім тартып, бір бүйрегім сондай іс шараға қатысып, халық енді қазір тәйтайын жақсы ғой, аман болсын халықтың арқасында ғой бәрі. Қызмет бабына байланысты жаңағы Талдықорған өңірінен көшуіме тура келді деп жатырсыз. Ісіңіз оңды болсын деген тілек айтайық. Бірақ сіз осы соңғы жылдары біздің облыс орталығында Көркемай балалар студиясын жандандырып, жаныңызға бүлдіршіндердің барлығын жинап алып, жаңағы өнері бар балалардың барлығын сахнаға шығарып, өнермен қауыштырып таныстырған едіңіз. Сол бүлдіршіндерді қалай қиып тастап кеттіңіз деген бір заңды сұрақ туады осы жерде.
Осы сұрақ, Айбек, мен үшін өте ауыр сұрақ, жүрегімнің шын бір ана қанжармен қадағандай сондай өтеді. Бұл сұрақ маған әсер етеді. Балаларым әлі күнге дейін хабарласып тұрады. Өткенде Гүлназ Мұстафа қызы жаңағы айтып жатырды, ренішін, сіз бізді тастап кеттіңіз деп. Енді мен осылай боларын білмедім, балаларымды қимаймын, 3-4 жыл көлемінде тәрбиелеп, өзімнің қанатымның астына алып, бір нанды балалармен бөліп жеп, өнер әлемінде қанаттарын қақтырып, титтей де болса үлесімді қостым деп ойлаймын. Бұл енді өмірдің ағымдары ғой, енді менің жеке басымдағы. Сондықтан барлығы түсінеді деп ойлаймын. Ол балалар егер де әлі де ластаппай сіз кеткелі балалар домбырасын қолына алмайды, сіздің арқаңызда екен ғой біздің балалардың жаңағы домбыра қолына ұстап жүрген. Қазір ешқайсысы қолына домбыра ұстамайды деп ата аналарым кейде ренжіп жатады. Қазірдің өзінде мысалы сізге сол жауапты беру үшін мен қатты қобалжып отырмын. Не нәрсені айтқан кезде бәрін жүректе қабылдап айтамын да, сондықтан қиын жағдай, тастап қашып бір сондай емес, өзімнің жеке басымның мәселесіне байланысты қол саудардым. Өзімнің балаларымнан, жетісулықтардан. Негізінде осы көркем ай балалар студиясын өзімнің әріптестеріме қанша айттым, балалар алыңыздаршы осы көркем айды, ары қарай дамытыңыздар, балаларға обал болады шырылдадым. Бірақ бұл студияның жұмысы оңай емес, сондықтан қазір енді әріптестеріме қатты тиіп кетсе енді айыптесін, бірақ шындық қой енді. Жеке бастарын ғана ойлады дейін ба, жоқ өнерге жанашырлық емес деп ойлайын ба білмеймін енді. Өз кет қап отырып айт, әңгіме айтып отыр деп айтатын да шығар, бірақ деген менде мен ұсыныс тастап барлығының алдына бардым. Ешқайсысы алмады бұл мені көркем ай студиясын өз жауапкершілігіне. Өкінішке орай ондай студия жоқ Талдықорғанда, енді мен ашылып қалатын шығар деп ойлаймын енді. Иә, соны сұрағым келіп отырған өзімнің де, бірінші мынау сезім пернеңізді орынсыз басып қалсақ айып етпессіз, бірақ та көрермендерімізге жеткізгіміз келді, білгіміз келді. Балалардың ары қарайғы тағдырына да бір жағынан алаңдадық, себебі бізде оның тілекшісі болдық, көрермені болдық. Өз баламыз жанында сол құрамында ән салмаса да бізге балалардың барлығы бірдей ғой. Енді Алматы қаласында өзіңіздің сол ауылыңыздан бұл студияны қайтадан ашу жоспарда жоқ па? Айбек, негізі тура осы менің ойымда жүрген нәрселерді дөп басып айтасыз негізі. Негізі осы өзімнің туған жеріме қызмет жасағым келеді. Ол бұрыннан ол әр азаматтың жаңағы елім деп соққан жүрегі болса, ол азаматтық борышы деп ойлаймын елге қызмет ету. Сондықтан мен ашқым келеді, бірақ қазір мына карантинге байланысты кішкене ертең күні сақ жүрейік. Әлі де осы індеттен аман есен өтсек, болашақтың еншісінде өзімнің елімнен, жерімнен жаңағы көркем ай деп сол атаумен жалғастырғым келеді. Жоспарымда бар, Алла қаласа. Жақсы, біз тілекшіміз. Енді ең бастысы көркем айдың басын ашып алдық қазір осы сұхбатта. Енді бір әдемі бізді тамашалап отырған көрермен ләззатымыздың үнін тыңдасақ ау деп аңсап отырған шығар, әдемі әнмен сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Ал енді рахмет, мен қашанда домбырамды тастамаймын ғой енді қасымнан. Дәл қазір осы жанымнан табылып, осы қасиетті қара домбырамен қасиетті халық әні Бекзат Майды орындап берейін қалғанды. Yeah.
Келді. Керемет, рахмет. Я енді мынау қазір қаладан облыс орталығынан ауыл жерге көштім деп жатырсыз. Белгілі қазір ауыл жерлерде мүмкіндіктер кішкене аздау. Қол байлау болып жатқан жоқ па? Мен енді ауыл болғанда мына Алматыдан, Алматының іргесі ғой, 40 шақырым жерде тұрамыз. Алматыға жақын. Күнделікті осы ауылдың тіршілігі таңғы сағат 4-тен басталады. Жаңағы елдің бәрі Алматыға қарай жаңағы жұмысқа жүреді. Сондықтан Алматы іргесі болғандықтан аса бір қиыншылық тудырмайды. Бірақ ауылдың аты ауыл деп, ауылдың күйбең тіршілігіне араласып, үйдегі бала шаға, өзіңнің өнерің бар, жаңа баратын қонағың бар, түсірілетін осындай съемкаларыңыз бар, шақыртулар бар. Соның бәріне үлгеруге енді Алла жаратқан ғой сөйтіп әйел адамды. Сондықтан затымыз әйел болғасын тырысамыз енді барлығына үлгеруге. Үйде әкешем бар, 70-ден асқан жаңағы келін, інім бар, ол кісілердің 3-4 бала шағасы бар дегендей, кішкентай 2-де. Солардың артында жүремін, кәдімгі әрпіс екенімді ұмытып кетемін. Жаңа сиыр сауып кетем, арасында жаңағы ағаш жарып кетем, монша жарып кетем, талқан күйеміз, нан жабамыз, қой соямыз, жаңағы ауылдың күйбең тіршілігі былайша айтқанда. Өте керемет, таза ауа. Мен жаңа сіз маған кеше хабарласып, әпке осылай жаңағы скайп арқылы карантин уақытындағы күйбең тіршілігіңізбен қалай өтіп жатсыздар деп хабар арнаймын деген кезде күліп жатырмын ғой, Айбек айтып еді, мына әкесін сағынып жылап отырушы еді Талдықорғанда. Енді әкесінің жанына барып көңіл күйі қалай деп сұрайтын шығар менен деп. Өте тамаша әке шешем, басындағы бар байлығым, бағым ғой енді шынайы. Біз 5 ағайындымыз, үлкеніміз бөлек тұрады, одан кейінгі әпкем Алматыда тұрады, 3 баласы бар, одан кейінгі мен. Менің кейін інім бар, осы өнер әлемінде өзі сазгер, әндер шығарады, ешкімге ұқсамайтын. Сол інім қазір қолымызда.
Одан бір сіңілім бар, Шаралда тұрады. Өзіңізде айтып қалдыңыз, сөзіңізде сізден бөлек осы өнерде жүргендер бар ма деп сұрағым келген еді. Я бұл әкеден, анадан дарыйды ғой дегенмен кейбіреу айтып жатады, ой нағашы жағында бар еді, болмаса жаңағы өзінің туыстарында бар еді деп, сізде қай жақтан басымырақ? Бізде басымырақ енді нағашыларымыздан. Демек анаңыз әнші болып тұр ғой? Анам өте керемет әнші ғой негізі. Анама тартқан, менің інім, қазір анам екеміз кейде үйде бидай тазалап отырамыз, кешкі уақыттарда бір сол кезде екі дауыста өлең айтамыз. Анашым мына өлеңді айтайық, мына өлеңді айтайық деп. Сол анама тартқан негізінен. Әкем де өлең айтады, әкем де айттым ғой, талғамы өте жоғары. Қызым, мына ән саған жарасады, мына әнің жақсы деп айтып отырады. Енді сіз қазір енді осы ауылға барып отырсыз, бұның алдында да барып келіп жүрдіңіз ғой, дегенмен ауылда көбіне жырақ жүрдіңіз. Қазір сол ауыл адамдарының қадірін біліп, қасиетін ұғынып деген сынды. Білеміз өзіңіз біздің қазағымыздың біртуар ақыны Есенқұл Жақыпбек ағамызбен де байланысыңыз өте жақсы болды. Ауылға барғаннан кейін ол кісінің басына зиярат етіп, шаңырағына барып, апайымыздың жағдайын сұрап қайтқан боларсыз. Мына енді әйел өте орынды сұрақ. Ауылдың күйбең тіршілігі шынымен де бала кезде маған өте жақын болды, таныс болды. Айттым ғой, бір ата қойды алдыма, әкем денсаулығы болмағаннан кейін анам маған сенетін. Үйдің ең бес баланың ішінде кішкене еті тірі, сол алғыр өзім болғандықтан маған сене ма білмеймін, өзім бір алтыншы жетінші сынып оқушысымын ғой. Сол кезде жаңағы атқа да міндік, қой да бақтық, бәріне жайлауда жаңағы асыр салып таудың басына шығып керемет балалық шағым өтті ғой. Бірақ кейін осы өнер әлеміне келгеннен кейін кішкене жырақта болдым. Бірінші сыныптан бастап мектеп интернатында оқыдым, 9-шы мектеп интернатында. Сондықтан ауылдың тұрмыс тіршілігінен кішкене қол үзіп, енді қазір шын айтсам, Алла Тағала маған осы да керек ләззат, осыдан да өтуің керексің, осыдан өткеннен кейін сенің алдыңда бір жарқын өмір күтіп тұр дегендей, бір сондай адам өзі ішкі интуициясы сезеді ғой бір сондай нәрседі, осы мектепте сен өтуің керек деген сияқты, есіме салып тұрған сияқты. Сондықтан ауылыма келгелі мына жүрегімде тыныштық бар. Жаңа Есенқұл ағамыз да айтып жатырсыз, Есенқұл аға сөйтіп айтатын, ауыл деген жақсы ғой деп, қалаға қанша жұмысқа шақырған, бәрінен қашып безіп осы ауылға келген ғой. Сондықтан мен сол Ес ағамды түсінемін. Қазір мына дүкенге, осы үйдің арасында мына жолдан өткенде бізде дүкен бар, Болашақ деген. Соған жаңағы қарапайым киініп барсам, әкем ұрсат маған, сен әртіссің ғой, кішкене жөнделіп бару керек магазинге деп. Мен айтам, папа, енді бұл мен де адаммын ғой, енді қарапайым осы халық ауылдың ішіне келгеннен кейін ауылдың адамдары ұқсап жүрсем, оның несі айып десем, жоқ сен деген деп әкем де екеуміз сөзге кеп қаламыз. Дүкенге барған сайын осы біздің ауылдың адамдары, әй сен ана Жүністайдың немересісің ғой, әкел бетіңді алтыным деп. Ауылдың адамдары шынымен де жақсы екен ғой, мен іздемейді ешкім, менің өнерімді ешкім бағаламайды деп, ана іштей бір өзіміз айтамыз ғой. Соның бәрін Алла Тағала маған айтып жатқан сияқты да, ләззат, сен өзің орынды біл, сен керемет әншісің, сені елдер таниды деген жылылық ұялайды екен. Ауыл деген шынымен де алтын бесік деп, ауылдың адамдары да шынайы сондай. Көрген жерде әйтеуір жаны қалмай, сұлу қыз, қара қыз, әнші қыз деп танып жатады, қошемет көрсетеді. Өткенде 13-ші жаңағы қарашаның 13-ші күні Есенқұл ағамызды еске алу жаңағы Құдай тамағын берді. Мен сол жеңешеміз сол қонақтардың ішінен мені де шақырыпты, жақын-жақын деген кісілерді. Сәкен Тұрысбеков ағамыз болды, Бақыт Беделхан ақын ағамыз, Розар Қожа келді, Роза Сейілхан,
осы өзіміздің атқа қонар мықты азаматымыз Атбегі Орынтай ағамыз бастап отырып қайттық, еске алдық. Керемет кеш болды. Содан сол кезде көрдім, мен сол жеңешемді алдында телефонмен өзіміз хабарласып, қал жағдайын сұрастым. Бірақ үйіне барып, ағам басына бардым деп өтірік айтпай ақ қояйын. Өйткені осы жаңа айттым ғой, күйбең тіршілік осы ауылдың. Ес ағамның әнін қазір көп айтамын домбырамен. Айтып отырып жылап қаламын. Сондықтан ес ағамды ол мәңгілік қазақ елі ұмытпайды ғой енді. Бір ана жақсылығыңды жар салма дейді ғой енді. Ешқандай ес аға деп атын жамылмай қойын, бірақ арғы ішкі жүрегімде өзім білемін ағама деген құрметімді. Туған жердің төсінде отырып сол ес ағамыздың онда бір әнін орындасақ қалай болады екен? Орындайық. Ес ағамның есіл дүние деген әнін ылғи айтамын, мен сол есіл дүниесін айтып берейін. Әні мен сөзі Есен Қошақов, есіл дүние. Айтыңдаршы айналайын, ағайын, қалың жұрттың ортасында жүрсенде, қаңырап тұр егеменің келді. Тас қалада көршімен көп қарым қатынас бас сұғу деген болмайды. Қазір ауылда көршілеріңізбен қалайсыз? Айреген шын айту керек, біз мына Жаңарыс деген ауылда жалғыз біз тұрамыз. Біздің айналамызда көрші жоқ негізі. Кішкене арын таман енді бір
300-200 шақырым, ой, ада, метрде ары қарай тұрады. Тура, жақты бейті бетіне жақын, бейті бейт көршілер жоқ бізде. Сондықтан, бірақ, жаңаға, анам көбінесе енді көршілермен жиі араластырады. Келіп тұрады, құдай шай, құдай тамақ берген кезде араластырамыз. Бірақ енді, мен ол бастан өзім әдетім біреудің үйіне көп бара бермеймін ғой енді. Наоборот, мен керісінше елдер шақырып аламын. Осы Талдықорғанда тұрғанда. Сондықтан мен енді қазір мына Алматыға барып, өзімнің сонау 96 жылдан бастап оқыған, колледжде бірге оқыған қыздар, Ләззат, сен Алматының іргесіне келсең де бізді іздемейсің дейді. Өздері үйгездік келетін болды ақыр аяғы. Сосын мен енді жұмысқа берілген адамында жұмыс деп ят болады, мынаны жауапкершілікпен қарау керек деген сияқты бірінші оғанға сол жұмысты қоямын. Сосын қолым тиіп жатса, ұятты болса, сол бару керек болса, міндетті түрде жаңа барамын. Сондықтан сен Талдықорғанда болғаның жақсы еді дейді, Талдықорғанда болғанда мен жиі жаңағы баратын жұмыстарыма тікелей сол адамдарын іздеп барып жүретін. Қазір енді еркелік па, кішкене, онысы мына қазіргі жұмысым өте жауапты, үлкен жауапкершілікті талап ететін болғандықтан. Қызметіңізді айта кетіңіз құпия болмаса көрермендерге. Қызметімді? Иә. Қазір енді Қарасай ауданы Шқоңыр фольклорлық-этнографиялық ән би ансамблінде ансамбльдің жетекшісі болып жұмыс атқарамын. Бұл ансамбльге биыл Алла қаласа 5 жыл толып отыр. Сол 5 жылға орай біз үлкен деңгейде жаңағы республика сарайында үлкен концерт беруіміз керек еді. Бірақ бәрі тоқтап тұр, шегеріліп. Сондықтан біз қазір альбом шығарып жатырмыз, мысалы дәстүрлі ән, мысалы 20 шақты әніміз бір бөлек дискі болып, ансамбльдің сүйемелдеуімен әндер, ансамбльдің сүйемелдеуімен күйлер, шығармалар, біздің жаңағы биіміз, сосын біз биыл бейнебаян түсірдік, көрген шығарсыздар, Шқоңыр деген әнге. Сол 5 нәрсені жиынтығын бір альбом қылып шығарып, оны міне Алла қаласа біраз дүниелер қалды. Соны жасап бітірсек, сосын жаңағы киімдер тіктіріліп жатыр. Көп қыруар жұмыстар бар, сондықтан 5 жылдыққа дайындық үстіндеміз. Ләззат ханым, енді сізбен біз сұхбаттасып отырғанымызға да жарты сағат уақыттан астам болған екен. Біздің кешелі бері өзіңізбен хабарласып, көрермендеріміз үшін сұхбатқа шығыңыз, сізді жоғалтып алдық деп жатқанға келісім бергеніңіз үшін қым қуыт тірліктің арасынан алғысымызды білдіреміз. Арман қуып ауылдан шығып кеткен бауырларымызға, әріптестеріңізге, ағайынға айтарыңыз болса, мархабат. Ең бірінші осы Жетісу өңірі, облыс орталығы, өзімнің қазанында қайнап, қазанынан ас ішіп, топырағында аунап, жақсы күндерді, жақсы сәттерді маған сыйғып берген осы Жетісу өңіріне, Алматы облыстық Сүйінбай атындағы филармонияма, осы сіздердің арналарыңызға, Жетісу телеарнасына қашанда мен алғысымды айтып жүремін. Жетісу жұртына, талдықорғандықтарға үлкен сәлем жолдаймын, аман болыңыздар. Сізге де рахмет айтайық, ұстап әпке деп, осы өнердің бір бұрышында жүрау, осы әпкемен хабарласайық деп. Үлкен алғысымды білдіремін Алланың нұры жаусын қазақ еліне. Осы міндеттен аман есен құтылып, өз тіршілігімізге, баяғы қалпымызға түсіп, жұмысымызды жасай берейік, жетісулықтар жасай берсін деген еді. Қазақ елі аман болсын. Үлкен рахмет. Үйдегі қарияларға сәлем айтыңыз, кішкентайлардың бетінен сүйіңіз. Біз сізді әрқашан құшақ ашып күтеміз. Амандықта жүздескенше. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз, рахмет. Қадірлі көрермен, бүгінше осы бізбен онлайн сұхбатта болған Ләззат Жанаманова. Мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын.